Так, мен саған машина жөндеп жатқаным уже бір 2-3 сағаттай болып қалды. Мә, білмеймін, жүретін түрі бар ма, жүретін түгі жоқ па, білмеймін, әйтеуір бар ғой. Білмеймін, қараңдар, әйтеуір бір бәле болып тұр. Так, жарайды енді, бір хайыр болар енді, ұйықтап тұрайық енді азанға дейін. Қой, ұйқым келіп кетті, креслома отырып алайын. Ема, так, тамақ ауырып тұр ма, не болып кетті өзі? Енді свет жанып қалған, не білемін, мен жанып қалыпты свет, кеше ғана түнде өшірген сияқты едім. Все, онда так, даланы көрейік. Мә, дала деген таң атып қалыпты ғой. Ух, өте керемет тұр табиғат деген. Так, что-то жеделдер көрінбей қалды бүгін. Машинам қалай отыр? Машинам айдап көрейін кәні. Ойбай, кілт үйде екен ғой, кілтін ұмытып кетіппіз ғой. Так, кілтін алып келейін, бензинін құйып тастайын машинаға. Так, тамақ бәрін алып, қазір бізге шахтаға барып қайту керек болып тұр. Оружием бәрін алып алайық, сразу киімімізді киіп, как положено, достар. Так, все, йо, бәріңе ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Дарвин, достар. Бүгінгі видеомызда көріп тұрғандарыңыздай, мен, достар, новый броня алып алдым, достар. Новый броня деген, достар, новый киім, достар. Сол, достар, қазір біз үңгірге баратын боламыз, достар. Үңгірге барып, все, так, үңгірге барып, достар, біз шахта қазып дегендей, короче, нормальный бір заттар әкелу керек болды бізге, железо, пелезо, алтын, алмаз дегендей, короче, бізге, достар. Так, бізге машинаға бензин, сразу машинаға бензин құйып тастау керек болды. Сол кеше түннен бері, ей, кеше түннен бері, достар, білмеймін, машина жүрмей жатыр. Кеше, то есть, достар, кеше түннен бері емес, кеше түстен бері деген, то есть, достар. Так, все, мына бензин бәрін құйып тастай салайын. Тез, тез, тезірек, тезірек. Все, канистр мына лақтырып жібере салайын, керек емес бізге канистр. Все, болды. Так, машинаға отырып көрейік, кәні, кеше жүрмей тұрған. Так, енді бүгін от алдырып көрейік, кәні. Все, от алып тұр екен. О, жүрді, жүрді машина. Мәссаған, давайте енді. Анау не? Что за үй анау? Түсінбедім. Так, осындай бірдеңе шығып қалады тура, бізде осындай бір бірдеңе баратын кезде. Так, мына ауылға зияны бар ма, жоқ па, қандай үй мынау вообще? Ну не білем. Какой-то бір орындық сияқты, орындық сияқты ма, бір түсініксіз әйтеуір, достар. Так, кішкене ойынның дауысын сәл азайтып жіберейін. Все, так, нормально. Так, не болып жатыр бізде? Ата, не істеп отырсың мына жерде? Так, так. Балам, балам, маған көмектесші, өтініш. Мен осы жерден шығаршы, мені бір жедел қамап қойды. Қандай жедел? Ата, сіз осы жерде арақ ішіп отырған какой-то біреусіз ғой да? Е, балам, қуасың ба? Мен ана жақта арақ ішіп жатыр едім, негізі шынын айтайын. Бірақ мен біреу қамап қойды, мен бір ұйқымнан алдырсам. Ой, сіз де ата бір өтірікті айтады екенсіз да, ё-моё, давай шығыңызшы, шығыңыз, ал шыға беріңіз. Сен неге отырсыз? Кім төсек салып берді сізге? Білмеймін, осының астында бір бәле бар сияқты, бағана бір а деп бір дауыс шығып жатыр. А деген қандай дауыс ол, ата? Мә, саған бірдеңе айта бермеңізші, болды. Кет, мен жақсы, давай шыға беріңізші. Так, достар, мынау қандай үй, мынау ата, какой-то бір ата отыр мына жерде, бір қаяқтан келгенсіз негізі? Е, ана қаладан келдім, қаладан. Қаладан осы жақтан келіп жүрсіз ба? Иә, иә, қаладан осы жаққа келдім ғой. Жарайды, ата, кеттім мен. Так, достар, көп сөйлемей ақ қояйық, енді машинам тұра берсін. Ей, мынау орындық па? Мынау немене вообще? Ей, алло. Түсінбедім. Жарайды, жарайды. Все, есікті ашайық та оружиемізді алып алайық. Главное, достар, оружие бізде. Так, қорықтым, что-то мен алмамды да жеп аламын ғой, что-то так. Все, достар, мен дайынмын. Сіздер дайын болсаңыздар, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Ал, давайте, мен дайынмын, достар, кіремін. Так, все. Ей, так, что за читер мынау? Ойбай, ойбай, ойбай. Все, все. Так, фух, фух. Что за бір бәлен дауыс шығып жатыр шынымен де? Мынау немене болып кетті вообще? Үстіме бір бәле шығып жатыр еще мен. Пузырный бір бәле. Санта дым жоқ екен, жарайды. Анау ата не істеп отыр? Ата жаққа барып қайтайын. Так, мен саған осының бәрін сындырып тастайын. Ата деген кетіп қалыпты, бағана отырған сияқты еді, что-то кетіп қалыпты. Жарайды, жарайды, енді бізге бәрібір ғой, арағыдан қалып кетті. Арақ тола, что-то шынымен арақ ішпейтін ата сияқты ма? Мә, бірақ арақ ішемін деді ма, білмеймін. Бірдеңені айтты, достар. Давай мынаның астын қазір қазып көретін боламыз. Что-то бір дауыс шығып жатыр деді. Жаңа ғана, так, все, бәрін сындырып болдық та. Мына арақты ары қарай лақтырып жіберейік. Сасып отыр ғой арақ деген. Так, мынау немене шынымен де? Так, мен что-то көзім елестеп тұр ма? Так, так, бүйтіп жіберейік. Мынау шынымен де немене вообще? Какой-то бір порталдар сияқты ма? Или көзіме солай көрініп тұр ма? Давай мынаны. Не мынау вообще, достар? Так, лақтырып жіберейік. Сіздер арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар, достар. Так, о, мына жақта су бар екен. О, все. Ойбай. Ух, нормально, нормально, достар. Ема, достар, мынаны қараңыздар. Ема, мен как раз алмаз сындыруға шығып едім негізі шахтаға. Бірақ қараңыздар, достар, менде кәдімгі алтын да бар, изумруд да бар, алмаз да бар. Кітап керек емес, кітап. Қарбыз не алып тұр қарбыз вообще? Кеттік, қарбызға бірінші кіріп көреміз, достар. Давайте арнаға тіркеп, лайк басып отырыңыздар. Ал мен болсам қарбызға кеттім. Е, мә, достар, қараңыздар, ё, мен қарбыз әлеміне пайда болдым ба? Мәссаған. Е, ма, мына жақтың дәулігін айта алмадым. Шіркін, осындай жерде тұра берсең да, ема, так, мына жақта, бірақ, достар, осы жақта, главное, қарбыз болса. Уа! Ойбай! Қалай кетті қазір? Үйге қайта алмасақ қалай болады? Мәссаған, қарным вообще ашпайтын сияқты. Қарбыз шығып жатыр, шығып жатыр. Давай, не, киркам сына ма, сынбайды екен, жарайды. Бірақ ары қарай біз қалай қарай шығамыз, достар, мен че-то түсінбедім. Так. Ой, ё-ма, блокта істей алмайды екенбіз, достар. Еме, давайте қазір ары қарай шығатынды істеп қояйық, әйтпесе қазір түсіп кететін болсақ, шыға алмай қаламыз, достар, біз. Так, все, енді былай қарай ашып жіберейік. Мәссаған, әлі сынбай жатыр ғой. Мәссаған, ақыры деген әрең деген сындырып болдық. Мә, шаршап кеттік қой кәдімгідей. Бір құламайтын жерге былай мына жүріп қарап көрейік, достар. Бізге не бар екен бұл қарбыз әлемінде? Примерно бізде бұда ауыл болу керек менің ойымша, достар. Өйткені ойбай, біздің жер әлемінде, достар, ауыл обязательно бар. Өйткені қарбыз әлемінде болмаса білмеймін енді, достар. Давайте қайтайық, достар, енді бізде уақыт деген болып қалған сияқты, уже қайтатын примерно. Мына жақта қандай жол мынау? Так, түсінбедім. Так, все нормально сияқты. Давайте қайта берейік. Енді кейін келе жатамыз. Енді портал деген әдемі четко екен. Енді бұл үй менікі примерно, достар. Давайте, так, мына жаққа бір барып көрсек, достар. Мына жақта не бар екен? Ема, мына жақ кәдімгідей дәу ғой, достар. Жарайды, қайта берекші болды. Все, болды, қайтайық уже, достар. Уақыт та болып қалған сияқты, кет. Өх, достар, ақыры деген келдік қой, мәссаған. Так, ема, енді, достар, қайсысына кіріп көрсек болады? Так, сандықта не бар екен? Сандық что-то бағана көріп едім. Так, бізде, о, 13 лестница бар екен, 13 лестница нормально. Давайте алмазға мен кітапқа кіріп көрейік. Ема, достар, қараңыздар. Мен кәдімгідей, достар, кітап әлемінен пайда болдым. Мәссаған, мына жерде что-то білімшік, ой, білімшік деп біз ғой, білімшік дегенде қылдық, достар. Так, бұл жерде, достар, андай білім қуар адамдар келмесе, ема, бізге керек емес бұл жер негізі, негізі бізге керек емес. Өйткені, қараңыздар, біз кітап оқымаймыз, бұл жерге не керек бар бізге? Мына қараңыздар, су ма? Какой-то бір лас бір бәле, достар. Мына жаққа түсетін болсақ, қайтадан шыға аламыз ба, точно шыға алмай қаламыз ба, білмеймін әйтеуір. Давайте қайтадан қайтайық өзіміздің елімізге. Мына жақта көрдік, енді біз алмазный әлемге барып көрейік. Ух, достар, үйге де келген, ойбай, үйге де ой, порталдар әлеміне келген сияқтымыз, достар. Так, енді бізге қайсысын, так, алма кеп домалап деп айтпай ақ қояйық, давайте алмазға кіріп кетейік. Ема, достар, қараңыздар, біз енді алмазный әлемнен пайда болдық па? Мәссаған, достарым, че-то маған ұнап тұр мынау. Ема, так, давайте былай қарай барып көрейік. Ема, так, давайте былай қарай барып көрейік. Не бар екен мына, осы алмазный че-то? А? Мынау, не бәле мынау? Вообще? Ай, мына жақта да зомби ма? Мәссаған, жарайды, енді үйге қайта берейік, бәрі түсінікті уже, достар. Мына жаққа бірақ шахтаға келсек болады екен. Давайте ақыры келдік қой, достар, сындырып алсақ. Ақыры біз келдік қой, достар. Так, ей! Маған ат отқан несі? Мә, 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 саған. Ат отқан несі? Маған қуады екен ғой таза. Давайте былай бәрін кішкене сындырып алайық, достар, кішкене сындырып алайық. Все, бізге бір 13 штук болса жетеді, достар. Так, мына пацан маған қарай келе жатыр, достар. Так, кетші ары қарай. Ема, так. Ой, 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 жігіттер, жігіттер. Так, мә, ей, так. Осыны керек саған. Так, маған атып жатыр, достар, мыналар. Так, ойбай, ойбай, ойбай. Не болып кетті өзі? Мына жақта қандай әлем болып кетті? Алмаз әлем ба? Зомби әлем ба? Не болып кетті, достар? Так, все, 10 алмаз болды бізде, достар. Ой, кет, ойбай, оқтап қалды. Давайте қайтып кету керек. Ой, достар, біз деген шықтық, ема, алмазды әлемнен. Бірақ мен заттарым қайда? Сонда мен сонда, ойбай, мен сонда мен сонда деп қой, достар. Сонда мен алмазын сындырып келе алмаймын ба сонда осы әлемге? Значит, достар, бұл алмаздарды сындырып әкеле алмайтын сияқтымыз менің ойымша. Жарайды. Ой, достар, бізге бұл проблема болды ма? Давайте енді осыған кіріп көрейік. Бізге редстоун и так осындай үшеу қалды, достар. Давайте осыған кіріп көрейік. Ух, достар, әрең енді келдік қой, что-то ұзақ кірдім мен, мәссаған. Так, мына жақта какой-то бір зомбилар екен. Мә, сразу менің ойымша ойымдағыдай болып жатыр бәрі. Енді аралап көрмесек те, енді осындай екен, көрініп тұр, бәрі түсінікті. Давайте қайттық қайтадан. Ух, достар, келдік ау ақыры. Ема, так, давайте енді бізге редстоун бар, редстоун кеттік. Ух, достар, қарным деген ашып кетті. Мәссаған, аяқ редстоун ба натуре, достар. Бірақ қап-қара, іші қорқыныштылау екен. Так, жарайды, жарайды, енді бізге давайте немізді алып алайық. Мына факел қойып қойды, достар. Давайте факел алып алайық, факел, так, кеттік. Ух, достар, редстоун әлеміне де кіріп шықтық енді. Бұл әлем онша маған ұнаған жоқ, то есть ұнамаған деппін ғой, достар. Сіздерге қай әлем ұнады, достар? Менің ойымша, маған қатты ұнағаны алмаз, және де, достар, маған изумруд онша қатты ұнамады. Так, алмазбен бізде кітап ұнады нормальный, бірақ анау онша қатты ұнамады маған. Так, жарайды. Енді бізде қайсы салады? Алтын қаптық, достар, давайте алтын кеттік. Вот, достар, емі алтын әлемі деген өте әдемі ғой. Мына вообще маған ең ұнаған, достар, алтын әлемі болды. Давайте сіздерге қайсысы ұнады, комментарияға жазып кетіңіздер, достар. Давайте енді қай әлемге саяхаттайық, достар, өзіміз жасауға да болатын сияқты менің ойымша. Бізде, достар, негізі бар ғой, шахтаға түссек бүкіл нәрсені көретін сияқты менің ойымша. Мына жақта, достар, тағы да зомбилар, әрине, достар. Давайте былай қарай барайық енді. Так, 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 все, енді қарайықшы, не бар екен осы ауыл, осы ауыл деппін ғой, осы алтын әлемін. Бізде, достар, сол алтын полный бәрі, достар. Давайте қайтайық, болды. Үйге барайық, достар, жителдермен шай ішіп тұрып әңгіме айтатындай болып тұр ғой, достар, өсекті деген. Давайте енді былай қарай кеттік, онда үйге қарай, ал қайттық. Ух, достар, келдік ау ақыры. Давайте мынаны алып алдық қой, ойбай, қашан алып алдым мен бұны вообще? Түсінбедім, мәссаған. Жарайды, енді қолымда тұр екен, давайте шығып кете салайық. Так, сандық қарап көрейік, маған сандықта тұрған сияқты еді. Бірақ қолыма кім ұстатып қойды, бұны түсінбедім мен, чё-то. Әлем қызық екен, достар. Давайте былай қарай шығып кете салайық енді. Ар қолымызда тұр екен. Так, болды, осыған шығып қойдық. Всё. Ей, дала қараңғы болып қалыпты кәдімгідей, достар. Ей, мен машинам қаяқта? Ей! Орнына бір факел қалдырып кеткен маған. Ей, ишак, житель қаяқтасыңдар, ей? Маған чё-то біреу пранк ұстап жатыр ма, не болып кетті өзі? Мен машинам қайда, ей, вообще, ей? Так, қуады екен ғой, мен машинам қуып кетті ма, или өзі жүріп кетті ма? Не болып кетті? Кетші бар, пистолетін тақмай маған. Тұр бар. Так, болды, достар. Давай. А? Е? Түсінбедім, достар. Мына заттар неге жатыр мен бұл жақта? Ха? Ей, мына не беле? Кет бар. Так, заттарымды тезірек алайық та үйге кіріп кеттік. Ойбай, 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 кеттік, кеттік, үйге қарай тезірек. Мен вообще е, мына ненің аяқ киімі, достар? Зомбидің киімі ғана ма вообще үстімдегі? Иә, достар, бүгінгі видео аяқталды. Бүгінгі видео ұнаса тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Ал сау саламатты болыңыздар. Менің қолымда еще так не берген тағы да? Не білейін, ама? Йо, алмаздар әкеппіз, достар. Иә, достар, бүгінгі видео аяқталды. Сау болыңыздар, достар. Давайте.